Шығыс Қазақстан Ресейге арматура, тұрғын үй кластері мен жол инфрақұрылымына қажетті өнімдерді экспорттайды. Орталық коммуникациялар қызметінде өткен баспасөз мәслихатына келген облыс әкімі Бердібек Сапарбаевтың айтуынша, арматура зауытының өнімдері көрші елдің мұнай және газ саласына кеңінен қолданылады. Өткен жылдың өзінде бұл зауыттың Ресеймен арадағы тауар айналымы 3 миллиард теңгеге жуықтаған. Осылайша интеграция мен сыртқы экономикалық байланыстарды нығайту Шығыс Қазақстан облысы дамуының басым бағыты болып отыр. Шығыс Қазақстан облысы және еуразиялық интеграция бүгінгі баспасөз мәслихатының бас тақырыбы осы. Әсілінде шығыстықтардың үштік одақтан отары көп. Өйткені Ресеймен арадағы шекара 840 шақырымға созылып жатыр. Осыны тиімді пайдаланған облыс билігі өткен жылды жоғарғы көрсеткіштермен аяқтады. 2013 жылы екі ел арасындағы тауар айналымы 27% ұлғайып 280 миллиард теңгені құрады. Экспорт 60, импорт 40% деңгейінде болды. Ауыл шаруашылығында да бізде енді жаман қарым-қатынас жоқ. Әсіресе мынау асыл тұқымды мал алу, тек қана былтырдың өзінде мынау Герефорд, мынау ақбасты сиырлардың 1152-сін біз Ресейден сатып алдық. Келесі біріне мынау тұқым мәселесі жөнінен. 2017 жылы Шығыс Қазақстанда 60 мың жеңіл көлік құрастырылады. Бұны Азия Авто, ресейлік автобас кәсіпорынмен бірлесіп жүзеге асырады. Толық циклді автозауыттың құрылысы басталып та кетті. Құны 500 миллион доллар болатын жобаның арқасында елдегі жалпы ішкі өнім 1,8 миллиард ақш долларына ұлғаяды. В 17 году будет запущена первая очередь. Жобаның бірінші кезеңі 2017 жылы аяқталады, ал екінші кезеңде зауыттың жобалық жылдық қуаты 120 мың көлікке жеткізіледі. Мемлекетаралық келісімнің аясында зауыт өнімінің 50% Ресейдің Сібір және Қиыр Шығыс федералдық округтеріне сатылатын болады. Және Қырғыз, Тәжікстан, Түркіменстан елдеріне де шығарылады. Енді облыстың Белоруссиямен байланысы жайында. Өткен жылы тауар айналымы еселеп артып 62 миллиард теңгені құрады. Сондай-ақ осы елмен бірігіп 1500 трактор шығарды. Алда бірлескен жоба жоспарлары тағы бар. Беларусь мемлекетіменен бірігіп кәсіпорын ашқанбыз, сүт өңдейтін. Барлықтарыңызға белгілі, қазіргі таңда ТМД елдерінде ең сүтті көп өндіретін, одан көп өнім алатын Беларусь мемлекеті болып есептелінеді. Сондықтан бізге Белоруссияның технологиясын, Белоруссияның қондырғыларын орнату тиімді. Бүгінде облыста Ресей және Белоруссиямен бірлескен 250 кәсіпорын бар. Өңірдің экономикасын алға сүйреуші локомотивте осы кәсіпорындар. Осылайша интеграцияның игілігін тұтас шығыс халқы көріп отыр. Досымжан Ермұрат, Замир Убайда, Ұлттық арна.